Уағыз насихатты ислам оқу орындарындағы дағуа факультетін бітірген мамандарға айта алады. Атап айтар болсақ, шариғат хикметі, шариғаттың саясаты, даналық, тапқырлық, шариғат мақсаттары және де тағы басқа шарттарды игеруі тиіс. Исламдағы осы дәстүрді ескерген ҚМДБ бірнеше жыл бұрын республикалық ақпараттық насихат тобын құрған болатын. Оған мүше болу үшін дін мұғақшылары арнайы аттестациядан өтеді, және олар арнайы жаднама бойынша жұмыс істейді. Бұл мәселеге заңдық тұрғыдан қарайтын болсақ, Қазақстан Республикасының діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңы бойынша уағыз насихатты әділет департаментінің тіркеуінен өткен діни бірлестіктердің қызметкері және миссионер деген куәлігі бар адам ғана айта алады. Егер арнайы рұқсат жоқ адам уағыз насихат айтса, оған Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексі 490-шы бап, Қазақстан Республикасының діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңнамасын бұзу бойынша айыппұл салынады.